Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен дәл осындай болып шығатын королевский чак-чактың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны толық қарап, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Бізге қажетті заттар: 5 жұмыртқа. 5 жұмыртқамызды ыдысымызға шағып аламыз және дәл осы массамызды, яғни 5 жұмыртқамызды тоңазытқышқа 1 сағатқа қойып қоямыз. Яғни беті мұз қата бастаған уақытта алып, осы жұмыртқамен жұмыс жасай берсек болады. Дәл осы уақытта байқаңыздар, яғни ұзақ уақыт тұрып мұз қатып қалмау керек. Бізге жұмыс жасау қиын болады. Сондықтан да кішкене уақыт тұрған уақытта, беті мұз қата бастаған уақытта алып жұмыс жасаймыз. Осы жұмыртқамызды араластырып, оның үстінен тұз, шекер және ас содасын қосып араластырып алатын боламыз. Және оның үстінен 1 ас қасық сұйық майымызды қосып араластырып аламыз. Сұйықтығымызды араластырып алдық. Енді үстінен аз-аздан ұн сала отырып, орташа тығыздықта қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз тым жұмсақта және тым қатты да болмауы қажет. Яғни жайылуы оңай болуы үшін тығыздығы орташа жұмсақтықта қамыр илейтін боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын, көріп тұрғандарыңыздай қатты жұмсақ емес. Енді осы тестамызды 1-2 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Міне біздің тестамыз тоңазытқыштан шығарып алдық. Енді осы тестамызды ұн сеуе отырып жайып аламыз және қалыңда емес, жұқада емес, 1-2 мм шамасында қамырымызды жайып алатын боламыз. Міне қамырымызды жайып алдық. Қаттығы жұқа болмауы қажет. Енді оқтаудың көмегімен орап, қамырымызды кеспе кескендей етіп, кішкене бөліктерге бөліп кесіп аламыз. Міне біздің чак-чактарымыз да дайын болды. Сары түске енген кезде дәл осындай етіп алып аламыз. Қатты күйіп кетпеуі қажет. Енді дайын болған чак-чактарымызды үлкендеу ыдысқа салып алғанымыз дұрыс. Яғни араластырған уақытта ыңғайлы болуы үшін үлкендеу ыдысқа салып алыңыздар. Енді біздің осыған қосатын сұйықтығымызды дайындап аламыз. Ол үшін бізге таза бал, шекер және су қажет болады. Үшеуін газға қойып, орта отта қайнататын боламыз. Таза балды қолданғандарыңыз дұрыс. Яғни біздің чак-чактарымыз шашырап кетпеу үшін таза балды қолдансаңыздар өте керемет болып шығады. Міне біздің сұйықтығымыз қайнады. Қайнағаннан кейін 15 минут тағы да қайнатып алыңыздар. Яғни осындай қоңыр түске енген уақытта біздер чак-чагымыздың үстінен сұйықтығымыздың жартысын құйып,
араластырып аламыз. Барлығын бірден құйсаңыздар, біздің сұйықтығымыз қатып қалуы мүмкін. Сондықтан екіге бөліп отырып, дәл осылай араластырып алыңыздар. Екіншісінде қыздырып, яғни бір қайнатып, екіншісінде дәл осылай құйып, толықтай барлық жеріне тәттісі тиетіндей етіп араластырып алатын боламыз. Міне барлығын толықтай араластырып алдық. Енді жинайтын боламыз. Мен дәл осындай тарелкаға үстіне формамызды қойып, тегіс етіп шығу үшін осылай жинап аламын. Және де формамыздың ішін жартылай етіп салып аламыз. Соның үстінен қолымызды солай отырып езгілейміз. Қолымызбен немесе бокалмен дәл осылай жинап алсақ болады. Аралары ашық болып қалмауы үшін осылай қаттырақ езіп басып жіберіңіздер. Және оның үстінен қалғанын салып, дәл осылай қайталаймыз. Яғни бір-біріне жабысып қалуы үшін үстінен баса отырыңыз. Міне бокалдарымызбен осылай ыдыстың көмегімен тегістеп аламыз. Дайын болған чак-чагымызды 1-2 сағатқа салқын жерге қойып қойыңыздар. Міне біздің чак-чактарымыз дайын. Әсемдеу өз еріктеріңізде. Сіздер де жасап көріңіздер. Және де менің арнам сіздерге пайдалы болса, лайк басып, тіркеліп, өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер.